У нас сегодня в гостях Амина Габдырахманова. Исәмен сіз барығызға да, исәмен сіз Исмагиль абай. Шын айтасым келе, сіз барлық кішілерден, өзіңіздің ғауади болуыңыз білен, хам ескерткіші білен кіші боларақ бекініқ айырылып тұрасыз башқалардан, хам сіздің ерішкен зор оңышларығызға. Алға табада зор-зор мақсатлар көйіп, мотор еттіріп, тегіз мотор тұрмышта қайырлы ұзын көмір білен ешерге насып болсын сізге. Сіздің көңіліңізден гіл жылылық бір кілі рахмет барыс ішінде. Сізге кішкенегіне күштенешін алып келдім, шыларының күштенешлерінің қабыл етіп алығыз, мұнысы құқылыған ұқазы біз. Копченый гусь, такого копченого гуся делаю только в Татарстане. Хам біздің балыбызына қабыл етіп алығыз. Каком районе сапын? Балташ. Балташлылар, сізге зор рахмет. Хам шылай ұқ шейіні қабыл етіп алсағышы өзіңізге. Мында түрлі-түрлі шейлер келген, тоже Татарстанның. Татарский чай, называется традиция Востока. Хам шылай ұқ, тағым бір күштенешім, Исмагиль абай, ұл да болса шек-шек. Татарның ине ратқан милли ризығы, шыны тоже қабыл етіп алығыз. Да, и чак-чак – это наше основное блюдо на свадьбах и на сабантуях. И просто так, когда приходят гости, все время на столе присутствует чак-чак. Такое блюдо есть только у татар. Чак-чак. Рахмат бекзат.